Қарағанды облысының Сәтбаев қаласында мүлік иелерінің бірлестігі құрылды. Әзірге жалғыз үй ғана жаңа жүйеге көшірілген. Қанатқақты жоба оң нәтиже берсе, облыстағы өзге баспаналар да жаппай ауыстырылмақ. Жақсы жоба екен. Пәтер иелерінің кооперативін алмастыратын бұл бірлестік қалай жұмыс істейді? Тұрғындарға несімен тиімді? Ардақ Асылханұлы біліп қайтты. Сәтбаев қаласының Абай көшесіндегі 15-ші үйдің тұрғындары пәтер иелері кооперативінің қызметінен бас тартып, оның орнына мүлік иелерінің бірлестігін құрды. Жаңа ұйымға Светлана Лаврушкина жетекшілік етеді. Жергілікті жұрт оны бірауыздан сайлаған. Төрайымның міндеті ай сайын жиналатын ақшаны тиімді жұмсау, үйдің жалпы техникалық жағдайын қадағалап отыру. Бізде 4 подъезд бар, соған орай 4 касса ұстаймыз. Мәселен, бір подъезде жөнде жұмыстарын жүргізсек, тек сол подъезд тұрғындарының ғана ақшасы жұмсалады. Ал шатыр, жылу, су жүйесі секілді шаруаларға қаржыны ортақ кассадан шығарамыз. Барлық есеп қисап жұмыстарын жұрт көріп отырады. Бірлестікте жұмыскер ұстап, ай сайын жалақы төлеп отырудың қажеті жоқ. Керек болған жағдайда жалдап, тек атқарылған жұмысқа ғана ақша төлейміз. Жаңа бірлестіктің жұмысы тұрғындардың көңілінен шығып отыр. Себебі жиналған қаржының қайда жұмсалғанын жұрт білет. Қандай жұмыс атқару қажеттігін де өзара ақылдасып шешеді. Подъездің тазалығын, подвалдың санитарлық нормада екенін, подвалдың жаңа құбырларын жөндеп жатқанын көрдік. Одан есік ауыстырғанын көрдік. Оның бәріне көңіліміз толып, осы АСИ программасын қазіргіде ұнатып, өзімізге ыңғайлы ретінде қабылдап отырмыз. Тұрғындардың айтуынша 60 пәтерлі бұл үй осыдан бірер жыл бұрын ғана пайдалануға берілген. Тезінше техникалық жағдайы жақсы. Бірақ соған қарамастан жұрт ай сайын пәтер иелерінің кооперативіне ақша төлеп келді. Ал ол қаражат кооперативке қарайтын өзге бір ескі үйді жөндеуге жұмсалып отырған. Енді оған жол берілмейді. Осы үйдің ары қарай тиімділігі жақсы болып, халық қолдап жатса, біз ары қарай жұмысты жандандырып, жаңағы атап өткен 603 үйдің мүмкіндігінше ары қарай тағы да құруға тырысамыз. Ол үшін жаңа айтып өткендей түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Айта кету керек, қазір Сәтбаев қаласында 603 көпқабатты тұрғын үй бар. Жыл соңына дейін соның жетеуінде мүлік иелерінің бірлестігі құрылады. Кейін қанатқақты жоба облыстың өзге өңірлерінде де қолға алынбақ. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.